Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Құс төресі бүркіт жан-жануарлар арасында өтетін қазақша күрес сайысына шақырады. Сайыста жеңіп шыққан балуанға арнаған арнайы сыйлық бар. Күштілер жиналатын бұл сайыста қазақ даласының түкпір-түкпірінен келген балуандар күш сынасады. Қанекей, кім күшті екен? Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Құс төресі бүркіт жан-жануарлар арасында өтетін қазақша күрес сайысына шақырады. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Құс төресі бүркіт жан-жануарлар арасында өтетін қазақша күрес сайысына шақырады. Сайыста жеңіп шыққан балуанға арнаған арнайы сыйлық бар. Күштілер мен ептілер жиналатын бұл сайыста қазақ даласының түкпір-түкпірінен келген балуандар күш сынасады. Қанекей, кім күшті? Бұл жарыста жеңіске жету оңай емес. Саған көп жаттығу қажет, балам. Қазірден бастап дайындыққа кірісейік. Мен дайынмын. Төзімді бол. Бұл да балуанға аса қажетті қасиеттің бірі. Жарты жолда жігеріңді жасытып алсаң, жеңіске жету қиын болады, ұқтың ба? Ұқтым. Ал енді мына қапты тастарға толтырып әкел. Ата, қапшық толы тастың күреске не қатысы бар? Керек тастың ауырлығы жоқ деген балам. Неғұрлым жаттығуда қиын болса, сайыста оңай болады. Алдыңда сенен салмағы басым, қарсыласың тұр деп есепте. Өзіңнен күші басым қарсыласыңды әдіс айламен ғана алуға болады. Мысалы, анда қарашы. Міне, екеуінің күші тең емес. Алайда кішкентай дәуіттің әрекеті үлкен жыланның бетін қайтарды. Түсіндім, ата. Міне, балам, сен сайысқа дайын болдың. Қой болсақ та момынды, күдірейтіп жонымды, сөз сөйлесем қонымды, шешіп алмас тонымды, азулыға алдыртпай, қарсыртқанды салдыртпай. Қазақтың ұлттық тағамы қымызды сүйсіне ішіп отыр. Әсіресе Африкадан келген мүйіз тұмсық кесеге қайта-қайта қол созуда. Ас болсын, мырзалар. Oh yes, kumas very good. Арқар мүйіз қайрап ап, қасқырға шабыр мекенбіз. Бұл жарысқа қазақ даласының түкпір-түкпірінен келген ең мықты балуандар қатысып отыр. Осы күрес сайысын біз жеңімпаз балуанның атымен атауды ұйғардық. Күш атасын танымас деген. Бәріңізге де жеңіс жолында сәттілік тілейміз. Мүйіз тұмсық қымызға елтіп, тұмсығымен жер сүзе тіреліп қалыпты ғой. Обалай! Алғашқы жұп қасқыр мен қоян. Қасқыр қасқырлығын істеп менсінбей тұрған сияқты. Төреші дуадақтың да басы дуылдап тұр. Жарайсың, қоян. Қорқа-қорқа батыр болды деген міне осы. Ортаға екінші жұп шақырылды. Арқар мен борсық. Арқар бірден шабуылға шығып, борсықты тықсырып барады. Қойды дей мынау. Бәрекелді. Борсық балуан арқардың аяғын аспаннан келтірді. Үшінші жұп аюдай ақырған аю. Қабандай күркіреген қабанмен күрескелі жатыр. Аю балуан әлегенді атып ұрып жеңіске жетті. Қандай ғажап! Төртінші жұпқа кезек келді. Тау батыры Барыс пен Қызылқұмнан келген Келес балуан. Міне бел ұстасты. Барыс шалыс қимылмен Келесті атып ұрды. Я, Келеске жеңіс елес боп қалғандай. Жартылай финалға қиналмай шыққандар Қоян мен Аю, Борсық пен Барыс балуандар. Іске сәт! Міне көптен күткен ақтық сайыс келіп жетті. Орман алыбы Аю балуан мен тау батыры Барыс балуан. Кім жеңеді? Бүкіл қазақ даласы көз тігіп отырған бұл сайыста қай балуанның күші басым болар екен? Жайқын күш иесі Аюдың темірдей құрсауынан Барыс ептілігінің арқасында тағы да сытылып шықты. Аю қалай лақтырса да Барыс аяғынан тік түсуде. Қандай ептілік, қандай төзімділік! Барыстың жеңіске деген жігеріне таңданбасқа амал жоқ. Мұндайда әдіс айла артық етпес еді. Өзіңнен күші басым қарсыласыңды әдіс айламен ғана алуға болады. Міне Барыс ебін тауып Аюды алып ұрды. Таза жеңіс, ғажап-ғажап. Міне жеңімпаз да анықталды. Барыс балуанның құрметіне бұл сайысымыз ендігі жерде Қазақстан барысы деген атпен өтетін болады. Құттықтаймыз. Жарайсың, балам. Сен қазақша күрестің мәртебесін тағы да бір көтеріп тастадың. Ұлттық күресіміздің абыройын асқақтата бер.